Армысыздар, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтары студияда Алматыдан. Жамбыл ауданында биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге 936 талапкер қатысады. Түлектер тесті дінаман тапсыруы керек. Ендеше карантиндік режимдегі айтулы шараға аудандық білім бөлімінің дайындығы қалай? Сынақ алаңындағы сақтық шаралары талапқа сай әзірленген бе? Облыстың бас мұғалімі арнайы барып тексеріп көрді. Майгүл Хумарова сондай-ақ өлкедегі әлеуметтік нысандардың жай-күйімен танысып қайтты. Бұл ән басқанынен өзгеше демекші, бұл ретке ұбытының да жөні бөлек. Сын сағат таяп келеді. Әрине елді жайлаған қауіпті індет бәсеңдемей тұрғанда, тәуекел деп тест тапсыратындар үшін ең әуелі сақтық шаралары маңызды. Жамбыл ауданы ұбытыға қалай дайындалып жатыр? Сақтық шаралары қай деңгейде? Жетісулық бас мұғалім арнайы келіп тексерді. Тест тапсыруға келген түлектер алдымен бірде-бірі қалмай осы дезинфекциялау туннелінен өтеді. Келесі кезекте оқушылар мұнда орналасқан антисептик арқылы қолдарын залалсыздандырады. Ары қарай мұндағы рамкалы металл іздегіш құрылғыдан өтіп, қалталарындағы тыйым салынған заттарды мұнда қалдырады. Одан ары қарай дене қызуларын өлшетеді де сынақ тапсыратын кабинеттеріне жол тартады. Бұл Ұзынағаш ауылындағы Наурызбай Батыр Құтпанбетұлы атындағы орта мектеп. Биыл аудан бойынша жоғары оқу орындарына түскісі келетін түлектер осы шаңырақта бақтарын сынайды. 21 маусымнан бастап 6 күн бойы білім бәйгесіне түседі. Мұнда елдегі карантинге байланысты барлық сақтық шарасы қарастырылған. Әдетте 40 оқушы отыратын кабинеттерге аралық сақтап 12 оқушыдан отырады. Аламан болар алаңды комиссиялардан өзге ата-аналар да онлайн бақылай алады. Кез келген ата-ана болсын, кез келген адам осы аудиторияларды арнайы ссылка арқылы, интернет кіріп арқылы өздерін балаларын бақылай алады, көріп отырады. Аудитория не болып отыр, баласына не болып отыр, қандай жағдайда, осылай онлайн ретінде көріп отырады. Мінекей оны жақындатты көрсе болады, мына жерде өте анық көрінеді. Осындай жағдай. Бір айта кетерлігі, мұндай бейне жазбалар сынақ аяқтағаннан кейін де 2 ай бойы сақталып тұрады. Қажет болған жағдайда пайдаға асады. Ал өлкедегі түлектердің сынаққа дайындығы тыңғылықты дейді сала жауаптылары. Аудандық білім бөлімі тарапынан да біз қаржы бөліп, осы алтын белгі басқа да оқушыларға дайындық жұмыстарын жүргіздік. Ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыратын пәндер бойынша қосымша сабақтар жүргізілді. Енді соңғы 90-да балалар әрине қашықтықтан дайындық жасалды. Барлық сақтық шараларды жасауға жергілікті билік аудандық білім бөлімі тарапынан жабдықтау жасады. Ақындар мен батырлар елінде биыл 1063 түлек мектеп тәмамдаса, оның 96-сы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Олардың 66-сы алтын белгі, 53-і үздік аттестат иесі. Мұнда Ұзынағаштан өзге де ауылды жерлерден келіп бақ сынайтын білімгерлерге бар жағдай қарастырылған. Енді бұл аудан болғандықтан ауыл балалары да бар, сондықтан жергілікті бюджет есебінен бүгінгі күні жаңағы оқушылардың тасымалдануы, жатын орны, тамақтануы бәрі қарастырылған. Барлық ұйымдастыру шаралары жасалынды. Тек қана біз мектеп түлектеріне сәттілік тілейміз. ОБТ-ға дайындықты көргеннен кейін Майгүл Омарова Қызыләскер ауылына барды. Әбдіразақ Мами атындағы орта мектепте қызу жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. 2004 жылы бой көтерген білім шаңырағы 120 орынға шақталған. Биылғы оқу жылын 87 оқушымен тәмамдапты. Ал қолға алынған күрделі жөндеу жұмыстарына облыс қоржынынан 254 миллион теңге қарастырылып отыр. Мақсат біреу: білім шаңырағы заман талабына сай жаңғыруы тиіс. Бұл мектепке қатысты электр жүйесі, жылу жүйесі, жаңа котельный, мына мектептердің есік терезе, класстардың, сыныптардың есік терезелері, линолеумы толықтай түгелдей ауысады. Парта материальный базасымен қоса. Августтың басында біз аяқтаймыз. Жаңа мектепке, жаңа оқушыларымыздың бәрі жаңа мектепке кіреді практически. Қасымбек ауылындағы орта мектептің жанынан да 300 орындық жапсаржай құрылысы жүріп жатыр. Осыған дейін 520 орынға шақталған білім шаңырағында 1100 оқушы 3 ауысыммен оқып келген еді. Енді мына еңселі ғимарат бой түзесе, ол түйткіл толықтай шешілмек. Мына жанымызда орналасқан бұрынғы 60-шы жылдарда салынған ескі мектепте асхана, жиналыс залы және спорт залы мүлде болмаған.
Енді міне жаңадан еңсеттік деп жатқан жапсар жайда, мына менің сол жағымда зәулім де сәулетті спорт залы. Мына оң жағымда кең де жарық асхана. Және екінші қабатта үлкен жиналыс залы қосымша салынып жатыр. Демек, бұл білім шаңырағы заман талабына сай жасақталып, жаңа маусымда пайдалануға берілмек. Өңір басшысы Амандық Баталовтың қолдауымен жаңа нысан құрылысына облыс қоржынынан 1 миллиард 130 миллион теңгеден аса қаржы қарастырылған. Мұнда тек еңселі ғимарат қана бой көтеріп қоймай, материалдық база да толықтай жаңартылады. Мектептің құрылысын осы жылдың басында қаңтар айында бастадық. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Қазіргі уақытта бұл құрылыста 110 адам жұмыс істеп жатыр. 35% құрылыстың аяқталды. Негізі шарт бойынша бұл мектеп жылдың аяғына дейін еді, бірақ сұраныс бойынша осы жылдың тамыз айының аяғына дейін осы мектепті бітіруге жоспарлап отырмыз. Балалар осы жаңа оқу жылында осы мектепте оқитындай. Бір айта кетерлігі, мектептердегі көптен бері шешілмей келген бір түйткіл әжетхана мәселесі еді. Ескі жобада ғимарат іштеріне ондай бөлмелер қарастырылмаған. Оқушылар қыстың күні сыртқа шығып суыққа тоңатын. Биыл Жамбыл ауданындағы 25 мектепке 98 миллион теңге бөлініп, аталмыш түйткіл оң шешімін тауып отыр. Басқарма басшысы Ұзынағаштағы Абай атындағы орта мектепке барып, әжетхана салу жұмыстарымен де танысып қайтты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Шартарапқа шолу жасақ, бүгінде әлемде 7,5 миллионнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 423 мыңға жуық адам көз жұмған. Дәрігерлер 3 миллион 900 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Түркияда халықаралық әуе рейстері қайта жанданды. Әзірге ұшақтар тек 3 мемлекетке қатынап тұр. Олар Германия, Ұлыбритания, Нидерланды. Сонымен қоса Еуроодақ елдерінің азаматтары мен одақ аумағында тұруға ықтияр хаты бар жолаушыларда тасымалданып жатыр. Айта кетейік, бұл елде 174 адам COVID-19 инфекциясын жұқтырды. Оның 5 мыңға жуығы көз жұмған. Италияда кітаптар карантинге алынды. Флоренциядағы ұлттық орталық кітапхана 2 ай үзілістен кейін жұмысын қайта бастаған еді. Алайда санитарлық нормаларға сай ғимараттағы туындылар 7 күн бойы қолданылмауы тиіс. Осы талаппен олар зарарсыздандырылады. Айта кетейік, Италиядағы ең ірі кітапхананың бірі 1714 жылы қаланған. Ондағы сөрелердің ұзындығы 100 шақырымға дейін жетеді. Қытайда тас дәуіріне тиесілі құс мүсіні табылды. Ғалымдар оларды Хэнань провинциясының Линцин қаласында жүргізілген археологиялық қазба жұмыстарында анықтаған. Ол жануарлардың күйдірілген сүйектерінен ойылып жасалған. Мамандар мүсінде қанаттылардың көздері мен тұмсығы бейнеленгенін айтады. Оның қай уақытта жасалғанын табу үшін зерттеушілер компьютерлік томография қолданған. Ежелгі жәдігерлер түрлі тастан жасалған құрал саймандардың көмегімен жасалғаны дәлелденіп отыр. Топтаманы ғалымтар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Танымал тележурналист Бейсен Құранбек атындағы кубок сарапқа салынды. Талдықорғанда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында шағын футболдан жарыс өтті. Алғаш ұйымдастырылған Алатау баламаны жайлы тілшіміздің сюжетінен көрейік. Қазақ журналистикасының қаранары Бейсен Құранбек атындағы кубок үшін жарыс тұңғыш рет өтіп отыр. Оған 6 команда қатысты. Барлық ұжым Жетісу өңіріндегі бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен жасақталған. Айта кетейік, Бейсен Абайұлы көз тірісінде өзі де спортпен айналысты. Жастарды да саламатты өмір салтын ұстануға шақырған еді. Осындай артында інілері барда Бейсен бауырымыздың аты мәңгілік өшпейді деп ойлаймын. Өйткені артында ізбасарлары бар. Осындай ізбасарлары еске алып жылда осы ойынды өткізіп тұрамыз деп бүгін бірінші ойын ұйымдастыруда. Бейсен Абайұлының өзі осы ең алғаш журналист болып бастаған кезде осы спорт газетінен бастап еді. Осы спортқа өте көңіл бөлген адам. Шағын футбол бәсекесі 2 кезеңнен тұрды. Алғашқысы олимпиадалық жүйе. Ол бойынша жеңген команда келесі турға өтіп, ұтылғаны жарыстан шығады. Одан соң үздік шыққан 3 команда өзара ойнап, жүлдегерлерді анықтайды. Бұған дейінде ойындар өткен, біздің жаңағы бақ жетісу лигасы деген ойындар бар.
сол лига аяқталды, сол лиганың соңындағы біздің суперкубымыз осы Бесен Құранбек атына аталып отыр. Жарыс аса тартысты өтті. Командалар алаңда аянып қалған жоқ. Нәтижесінде Випрыск футбол ұжымы барлық қарсыласын жеңіп, Бесен Құранбек атындағы кубоктың иегері атанды. Бірінші ауыспалы кубокты өзіміз ұтып алдық, Випрыск командасы. Бүгінгі ойын өте тартысты өттік десек болады. Өйткені бірінші ойында Талды Париж командасын ұтып, алдыңғы екі ойынымыз қалған, екі ойынды да ұтып, міне бұйырса ағамыздың атындағы ауыспалы кубоктың бірінші чемпионы атандық. Бас бәйге Випрыскке бұйырса, күміс медальді Талды Париж командасы иеленді. Ал қола жүлдені Бах Юнайтед ұжымының жігіттері жеңіп алды. Сонымен қатар жекелеген ойынымен көзге түскен футболшыларға да бағалы сыйлықтар табысталды. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша, Бесен Құранбек атындағы ауыспалы суперкубок жылда өтіп, дәстүрге айналатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Халиев, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.